жарасқан екі жасын махаббаттан. Десе бол бол бақшадан, жүректе бол сән деп дауа, қамаққа сұлу қалғажан. Жүректе болсын деп дауа, қамаққа сұлу қалғажан. Бақытын әлі алдында. Әсер алдым. Әуезділігімен бірден баурап әкетті. Достар, ондай болса бүгін әлемдік музыкаға саяхат жасайық. Қайырлы күн, достар! Еліміздің түпкір-түпкірінен жиналған жас өнерпаздардың қатысуымен өтетін Балапан жылды шоу концертіне қош келдіңіздер! Thank you.
Олжас аға, музыканың түрлері көп пе? Өте көп, Дамир, өте көп. Айтып беріңіз. Опералық, вокалдық, эстрадалық, симфониялық. Айта берсең, өте көп. Мәссаған, оларды қалай ашатуға болады? Келесі қатысушымыз эстрадалық жанрда ән шырқайды. Қарсы алыңыздар! Сен қай елдің музыкасын сүйіп тыңдайсың? Әрине қазақтың. Дамир, мен сен сондай патриот деп ойламаппын. Айғаным, бұған таң қалудың қажеті жоқ. Залда отырған барлық өнерпаздардың патриоттық сезімі бар. Я, оған келесі қатысушымыздың өнері дәлел. Thank you.
Айғаным, әр ұлт музыка әлеміне өлшеусіз үлес қосып келеді. Иә, олар түрлі жанрды қамтиды. Соған орай, әр халықтың ерекшелігі бар. Дұрыс айтасың, ол адам іс қимылына, тұрмыс тіршілігіне, мінез құлқына тікелей байланысты. Қызық екен, сонда бір музыканы тыңдап, қай ұлттың туындысы екен білуге бола ма? Иә, оған дәлел ретінде келесі қатысушыларымызды ортаға шақырайық. Баян сұлу бетабын қарсы алыңыздар! Айғаным,
елімізді әлемге танытқан әншіні білесің ба? Әрине, ол Димаш Құдайбергенов қой. Иә, дұрыс айтасың. 2010 жылдан бастап әлемдік байқауларға қатысты. Мысалға, Шығыс базары Make in Asia байқауында жеңімпаз болды. Ал Қытайда өткен Мен әншімін телебайқауы Димашты әлемге танымал етті. Иә, келесі қатысушымыз да өте кішкентай болғанымен көптеген байқаулардың жеңімпазы. Шығарманың өміршеңдігі халықтың сүйіспеншілігімен тікелей байланысты. Иә, музыканы тыңдап түсіну үшін жақсы таным мен керемет талғам керек. Қазақ халқының музыкасы атадан балаға мұра болып келе жатқан киелі өнер. Иә, дұрыс айтасың. Музыка әлемінде ежелден келе жатқан аспаптардың түрі өте көп. Олар домбыра, сырнай, жетіген, қобыз, айта берсең өте көп. Олар саздан, ағаштан, тастан жасаған. Онда келесі балапан жылдызымызды ортаға шақырайық.
үлкен өнер. Бір сөзбен айтқанда, би деген спорт қой? Иә. Yeah. Ал мен ортаға тағы да мың бұралған бишілерді шақырғым келеді. Андре би тобын қарсы алыңыздар. Қандайындерді сүйіп тыңдайсың? Сәлем, Жанарды Галаваның «Ізін көрем» әнін тыңдаймын. Өзің білетін кез келген әннің қайырмасын айтып бере аласың ба? Иә. Байлығын берекен, көңілін көлекен, құтты болсын елім мерекен. Белін кенекен, далаңа тенекен, тарқамасын мәңгі мерекен. Тамаша, Әңгір! Келесі қатысушымызды ортаға шақырайық! Жаздым. Тыңдап көрші. Ал сазгерім ай, айта ғой. Бірақ бір-екі нота жетіспей тұрғаны. Дамир, ноталарды толық жаттап алу керек. Мен барлық ноталарды білемін. Ал айтшал.
до, ре, ми, фа, со, ля, си, до. О, жарайсың, сенен бір нәрсе шығады. Өтті, я, би де биледік, ән де шырқадық. Я, оның рас. Бірақ бидің бір-екі қимылын үйрене алмай қойдым. Онда ортаға бишілерді шақырай қарап, қимылдарын үйреніп аласың. Әрине келісемін.
топқа бөлінбейді. Бүгін көптеген елдің музыкасын тыңдадық. Әсем әуен қиялымызға қанат бітіріп, көңіл сарайына нұрын төкті. Музыка көңілге қуаныш сыйлаған құдіретті өнер. Достар, бүгін сендерге тамаша көңілге сыйлаған еліміздің ең үздік, ең талантты балапан жұлдыздары. Қанаттарың талмасын! Жұлдыздарың тек биіктен жарқырасын. Келесі кездескенше, достар! Some of you.